Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгін 9 май, Жеңіс күні. Баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймын. Бірлігіміз жараса берсін, асқақтай берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрдайым бірінші орында болып, жеңіске жете берейік. Өзүңдүн элиң, өзүңдүн жериң, кенен дем аласың го, чиркин. Тааныш көп, любой проблеманы чечесиң. Дух вагон. Шучу. Бишкекке жеттим. Погода эми ушундай ысык, уже жай келип кетиптир го бир күндө эле. Ойбой, не болып кетті мынау? Не істеп жатыр мынау? Ойбай, мынау не сұмдық мынау? Ойбай, қосылайық та бір төсет, мына жақта бір төсет мынау, байғұс. Ойбай, мынау не істеп жатыр? Достар, келесі сториста салатын боламын, мынау не істейін. Ё-моё, бақытты болыңдар, родной! Десе. Қараңыз, бізде қазір Съемкадан съемка, шаршап кеттім. Тула, демалайық десең. Сол. Аида, мне без тебя так плохо. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, қалайсыздар? Қонақтар келіп қалды бүгін. Жандос келді Тараздан, қазір Бақа келе жатыр. Қонақ күтетініміз бар да. Корниловка. Жандос жан, Қалайсыңдар деп. Бір жерге бара жатыр. Қайырлы күн, қазақ елі, қалайсыздар? 9 май, Жеңіс күні құтты болсын! Ата бабаларымыздың жатқан жері жайлы болсын. Осындай өстіп шалқып жүргеніміздің бәрі арқасы сол кісілердің арқасы. Так что еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ағайын бауырлар, қазақ елі.